بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم قرمت قزاقستان تار دال بغن زلغجة عينن تورت غن بز منا مينا جازغنن شيتني شيت كشيغ راسنا كيل ترمز ونداغ مقصادمز تورت كننن كين قازل غامل دار басталады. Қажылардың барлығы ең бірінші осы Мина жазығына келіп орналасады. Бұл Зулхиджаның 8 күні қажылықтың алғашқы күні болып саналатын бұл күн Пайғамбар саллаллаһу алейхи вассалам сүннеті бойынша Арафатқа дейінгі алғашқы дайындық күні. Бұл жерге келген себебіміз Қазақстанның қажылары міне артымызда орналасқан мына бір таудың ар жағында Минаның шекарасы біткен жерінде жатады. Сол таудың ар жағына өтеміз қазір. Ол жақтан аппақ болған Минаның үлкен аппақ болған шатырларға толған Минаның алаңы шығады. Қазір біз мына бір районда тұрмыз. Бұл кішігірім шағын ауданның атын Муайсим деп атайды. Муайсим. Бұл жер өзінің ерекшелігімен белгілі. Ол қажылыққа келген қажылардың барлығы құрбандық қойларын осы жерден таңдап, осы жерден құрбандыққа шалатын жер, құрбандыққа шалатын қойларды арнайы дайындап, бауыздайтын, терісін сыпыратын, сосын етін дайындап, арнайы көліктерге артып жіберетін бүкіл жаңағы қасапханалардың барлығы осы жерде орналасқан. Заманауи қасапханалар салынды қазір. Біздің мына сол жағымызда орналасқан көпірдің арғы бетінде заманауи жаңа үш қабаттан, төрт қабаттан тұратын қасапханалар орналасқан. Ол жерде мыңдаған қасапшылар жұмыс істейді. Жергілікті ішкі жұмыс күші жетпегендіктен оған қасапшыларды шетелден алдырады. Жақын араб мемлекеті Сирия, Иордания, Египет сияқты мемлекеттен қасапшылар келіп осы жерге құрбандық уақытында жұмыс істейді. Себебі миллиондаған бас қой құрбандыққа шалынады. Бір күнде, екі күнде, үш күнде оның бәрін шалып бауыздап өту мүмкін емес болғандықтан соншама жұмыс күшін сырттан шақыруға мәжбүр болады. Құрметті қазақстандықтар, дәл қазір біз қазақстандықтардың Мина жазығында жататын шатырларына қарай алып өтетін үлкен туннельдің аузында тұрмыз. Бұл шатырлар мен екортаны осы тау бөліп жатқандықтан қазылардың ары бері кіріп шығуын жеңілдететін, ары бір өтетін туннель, ар жақтан бері қарай өтетін туннель қазған. Бұндай туннельдердің саны Меккеде өте көп. Бұлардың басы ең қысқасы 300 метрден басталып, ең ұзын 2 километрге дейін созылады. Мекке өзі таулы тасты жер болғандықтан бір шағын ықшам аудандар мен екінші ықшам аудандарды жақындастыру үшін, қажылардың ары бері жүріп тұрып қажылық амалдарын жеңіл атқарулары үшін жергілікті өкімет осындай үлкен жобаны іске асырған. Қазірге дейін Мекке қаласында 56 осындай туннель жұмыс істеп тұр екен. Оның барлығында осындай арнайы жаңағы шамдар бар, жарықтандыратын, түнде жүретін қажыларға арналған. Сосын арнайы бағдаршамдар орнатылған. Жасыл болса ішке кіре аласыз, қызыл болып тұрса демек ол туннель жабылған, қызыл шам жанатын болса. Енді оның ішінде арнайы үлкен моторлы желдеткіштер орнатылған. Бер жақтағы ауаны сыртқа қарай қуат, сырттан жаңа ауаны келтіре алады соның ішіне қарай. Қазір біз арғы бетке қарай өтеміз. Минаның шатырлары басталады. Қазақстандық қажылардың жатқан жеріне барып сол жерді көзбен шолып қайтамыз. Қазірге ол жерде ешқандай қажылар жоқ. Жаңа жоғарыда атап айтқанымыздай қажылар бұл жерге үш күннен кейін келіп орналасады. Үш күн бұрын біз осы жерге келіп қажылардың жататын жерін бір зерттеп бағдарлап шатырлардың бос кезінде қандай күйде екен, қандай дайындықта екен соны көзбен көрмекшіміз. Міне Минаның шетіне де кеп іліктік. Осыдан үш күн бұрын жергілікті қажылық министрі өзінің берген есебінде біз 1,5 миллион, 2 миллионға тарта қажыны күтіп алуға тас түйін дайын отырмыз деген болатын. Қазір сол дайындықтарын шет жағасын көзбен көріп шықпақшымыз. Қазір Мина жазығының шетіндеміз. Мына ар жағымызда көрініп тұрғандай сары киімдегі бір топ жұмысшы осы жерді біраз, осы бөлікті біраз тазалаған сияқты қажыларға арнайы ыңғайлап. Біз келе жатқан кезде алдымызда мынандай дәрет алатын орындар көрдік. Осы жерде жүретін қажыларға арналған арнайы дәрет алатын орындар екен. Міне суын, құбырын барлығын қосып қойған екен, су ағып тұр, жып жылы су. Жоғарыдағы тауды арнайы сементпен
сылап тастапты. Таудың тастары құлап, қажыларға өзінің зиянын тигізбес үшін. Содан кейін қаржылық министрлігінің тағы бір жұмыстарының бірі осы қажылық өтетін аймақтардың көп бөліктерінде мынандай жаңадан дәретханалар салуда. Осындай мына кішігірім нысан көп жерде салынып жатыр, бірақ мына жердегісі биыл үлгермей қалған секілді, келесі жылға қалған секілді. Тура осындай нысандар ол шатырлардың ішінде өздігінен бұрыннан бар, дәретханалар бұрыннан бар. Ал мына нысандарды қосымша қажылардың көптігіне байланысты ол дәретханалар жеткіліксіз болғандықтан осыларды жаңадан салып жатыр. Мына алдымызда Минаның жарқыраған аппақ шатырлары. Мина аймағында сол секілді Жамарат аймағында болсын, Қағбаға баратын жолдың бойында болсын, қажыларға арналған ерекше жасалынған жеңілдіктердің бірі мынандай су ішетін орындар. Мына жерде бірнешеуі қатар тізіліп тұр. Мына жерде суды қосып қойған секілді, әлі қоспаған секілді. Қажылар келген кезде осы жерге суды қосады, мынаусы істеп тұр. Осы жерден шөлдеген қажылар су ішеді. Әзірге бұлардың жұмысы толық іске қосылмаған секілді. Шатырлардың шекарасы басталған жерге келдік. Мынау осы мина жазығындағы шатырлардың ең шетінде орналасқан арнайы жол. Алдымызда мына оң жағымызда көпір. Қазір мына шатырлардың біріне қарай беттеп келе жатырмыз. Осыдан 15-20 жыл бұрын шамасында бұл шатырлардың орнында басқа сипаттағы, басқа материалдардан жасалған уақытша шатырлар бар еді. Кейін электрдің себебінен осы жерде шатырлар тұтанып үлкен өрт болады. Біраз қажылар зардап шегеді содан. Сол үшін жергілікті үкімет шешім шығарып, осы минадағы шатырлардың барлығын толығымен ауыстырып, отқа өртенбейтін, күнге ыстыққа өте шыдамды, жаңбырға суға шыдамды осындай материалдағы шатырлармен ауыстырды осының барлығын. Бұл қажыларға жылына бір апта, асып кетсе бір апта қызмет етеді. Осының барлығы қажылар кеткеннен кейін түріліп жиналып қояды. Қажылар келерден бұрын, екі апта, үш апта бұрын арнайы жұмысшылармен осы жерге осының барлығын реттейді. Қазір мынау бір шатырдың іші болатын болса, шамамен мына жерге 100-150 адамдай сиып кетеді. Мына шатырлардың еденіне арнайы кілемдер төсейді. Жоғары жақта салқындатқыш кондиционерлер жұмыс істеп тұр. Мына жерде өшіріп жандыратын арнайы жарық, электр шамын өшіріп жандыратын арнайы тетіктері тұр. Тоққа қосатын болсақ, тоққа қосатын арнайы орындары бар. Салқындатқыштың өзінің дәрежесін, деңгейін азайтатын, көбейтетін бұрандалар тұр. Әзірге осы шатырлардың еденіне ешқандай нәрсе төселінбегенін көріп тұрмыз. Қажылыққа дейін әлі 3 күн бар. 3 күнде бүкіл шатырлардың еденіне арнайы кілемдер төсеп дайындап қояды. Байқап тұрғанымыздай, мына жер үлкен 150-200 адамдай сиятын жер екен. Осындай шатырлар бүкіл мина жазығында тігілген. Ол шамамен 1,5-2 миллион адамды қамтиды. Бір шатырдың ішінде 200-дей адам сиятын болса, кейін ол шатырды бөлме-бөлмеге бөлгісі келіп, әйелдер тобын бір жаққа, ер кісілер тобын бір жаққа бөлгісі келетін болса, арнайы жиналған мынандай қабырғаны ашады екен де. Ашып көрейік. Мынандай қабырға болып шыға келеді. Сөйтіп шатыр бөліне қалады. Міне, мына жағында сөйтіп бөлсе болады, ар жағында сөйтіп бөлсе болады. Сөйтіп шатыр бөлмеге бөліне қалады. Мына жақта өзінің арнайы кіріп шығатын есігі бар. Қажылар Зулхиджа айының 8 күні осы аймаққа келіп жатады, одан кейін Арафатқа барады. Арафаттың кешінде Мұздалиф аймағына келеді. Мұздалиф аймағына қонғаннан кейін тағы да 2 күн осы мина жазығында осы шатырларда орналасады. Сол үшін қажылардың осы жерде көп болатындығына байланысты арнайы мынандай блоктардың ортасына дәретханалар орнатылған. Мынау дәретханалар болатын болса, біздің сол жағымызда дәрет алатын орындар. Сосын әйелдердің дәрет алатын орындарын бөлекшеп қойған, ер кісілердің дәрет алатын орындарын арнайы белгілеп қойған. Кейбір шатырларға
енді кілем төсеп үлгеріпті. Сондай кілемдер барлық шатырларға төселіп шығады. Минада, Муздалифада, тіпті қажылық жасайтын бүкіл орындарда мынандай үлкен тақта ілінген. Бұл тақтада Минаның немесе сол жердің арнайы картасы бейнеленген. Осы бойынша адасқан қажылар, өздерінің топтарынан артқа қақпаған қажылар болатын болса, өздерінің шатырларын осы арқылы оп-оңай тауып алуға болады. Карта бетінде шатырлардың блоктарының бүкіл нөмірлері, жолдар, көпірлер, шығыс тарап, батыс, оң жақ, сол жақ деген сияқты барлық белгілер осы жерде белгіленген. Мына бір жоғарыда тұрған жұлдызша бұл осы тақтаның орналасқан жері және сіздің қай жерде тұрғаныңызды көрсететін белгі. Сол сияқты мына жерде төменгі жағында көп белгілер, ишараттар тұр, солардың түсіндірмесі бар. Міне, сіз қай жерде тұрғаныңызды білдіретін белгі мынау. Мына қызыл сызық бұл негізгі жол. Жасыл сызық тек жаяу адамдар, жаяу жүргіншілер жүретін жол. Жіңішке көк сызық көше. Мына үзік сызықтар бұлар шатырлардың шекаралары бітетін жер дейді. Сосын мына бір үзік қызыл сызық бұл мина жазығының шариғи шекарасы дейді. Сонда мина жазығында болу керек болған адам минаның сыртында қалып қалатын болса, ол шариғи нақтыланған белгіленген жерден тыста тұр деген нәрсені береді. Мынау белгілі па деген белгі бұл көлік тұрағы, сол секілді шатырлар, шатырларға кіретін жер, мешіт, аурухана, арнайы медпункттар, пойыз станциясы. Мына жерде адасқан қажыларға жөн сілтейтін орталық, мына жерде ислами насихат және уағыз орталықтары, өрт сөндіру, полиция, сосын бағдаршам, құрбандыққа қойыш алатын жер, темір жолдың белгісі. Осындай белгілердің барлығы картаның ішінде бар, картаның ішінде сол белгіні көрген адам осымен біліп алады. Тақтаның жоғарғы жағында «Анта хуна» деген сөз жазылған екен. Сен осы жердесің. Сен осы жердесің деген. Біз қазір мина жазығын жоғарыдан түсіру үшін минаның жанында орналасқан таудың үстіне шығып келе жатырмыз. Алдымыздан мынандай сырты сеткамен қоршалған, кірпіш ретінде қаланған бір тастардан бөгет көріп тұрмыз. Бұл не деп ойласаңыздар, бұл қажылық уақыттарында немесе қажылықтан басқа уақыттарда Меккеде кейде үлкен сел жауып тұрады, арты селге ұласқан жаңбыр жауып тұрады. Сол жаңбырдың көп мөлшері таудан құлаған кезде сарқырама су секілді болып төмендегілердің бәрін шайып кетеді. Соның алдын тосу үшін, бағытын, арнасын басқа жаққа бұру үшін осындай қолдан жасалған бөгеттер жасалынған, ары қарай созылған, ары жаққа қарай созылған. Сосын аққан су өзінің екпінін бәсеңдетіп төменде ана бір каналға, арыққа барып құятты, сайға қарай кетеді. Бұл да қажыларға жасалған үлкен бір көмектің бірі. Дәл қазір бір тамаша бір қызық жайттың куәсі болып тұрмыз. Ана жерде жолды үлкен цементтермен бітеп қойған екен. Күзет машинасы болса керек, сол жерден өте берген кезде екі цементтің ортасына қысылып қалды. Содан кейін машинаның күші ол жерден алып өтуге шамасы келмей жатыр. Ар жақтан жұмысшылар шақырды, бәрі итеріп әрең деген арғы бетке өткізді. Қазір біз мина шекарасының аяқталған жеріндегі таудың бір ортан белінде тұрмыз. Артымызда көрініп тұрған ақ шаңқан, тігілген киіз үйлер секілді аппақ болып тұрған минаның шатырлары. Мина деген жазығымыз осы. Өздеріңіз көріп тұрғандай минаның тура шатырларының орналасқан мына бір жерлерінде үлкен көк тақталар тұр. Былай қарай ол тақта созылып жатыр. Ол минаның біткен шекарасы деп аталады. Біткен шекарасы деген белгісі. Минаның шекарасы сол жерден бітеді. Демек ар жағынан минаның негізгі шекарасы басталады. Байқап тұрғанымыздай мина жазығы айналасын үлкен таулардың сілемі қоршаған,
жазық. Қазір біздің көзімізге түсіп тұрғаны ол тек шамамен минаның шатырларының 3-тен 1 ғана. Мина шатырларының 3-тен 1 ғана. Мина шатырының 3-тен 2 бөлігі таулардың себебінен біздің көзімізден жасырынып тұр арғы жағында. Қазір біз Меккеге ең алыс нүктесінде тұрмыз. Минаның себебі қазақстандық қазылар біздің еліміз тәуелсіздік алғаннан кейін бұл қазылық атты үлкен көшке елдің соңында келіп қосылды. Соңында келіп қосылғандықтан бізге дейінгі елдің қажылары алдыңғы жақтардан орын алып үлгерген, бұрыннан сол жақтарда барынша Меккеге, жамарат тасататын жерге жақынырақ жерлерден орын алып, сол жерден орнығып қойған. Сол үшін кейін жергілікті өкімет қажылардың күрт соңғы жылдары көбеюіне байланысты мына жақтың барлығын реттеп, осы жақтың барлығына Минаның шеткі райондарына дейін созып, арнайы шатырлар орналасқан, осы жақтардан біздің қажыларға, ТМД елінің қажыларына осы жақтан орын тиді. Бұл тұрған жеріміз Минаның ең шеткі нүктесі деп саналады. Және сондай ақ Мекке қаласынан ең алыс нүктесі деп те саналады. Мекке қаласы мына шатырлардың арғы бетінде алдымызда көрініп тұрған таулардың арғы жағында орналасқан Мекке қаласы.